Мемлекет басшысы солтүстік Қазақстан облысына сапар аясында су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға көмектесіп жатқан құтқарушылармен, еріктілермен және кәсіпкерлермен кездесті. Төтенше жағдай кезінде өңір тұрғындарының жоғары деңгейде ұйымшылдық танытқанын атап өтіп, табиғи апатпен күресіп жүрген барлық азаматқа алғысын жеткізді. Әр ұйым жетекшілері президентке өз еріктілерінің атқарып жатқан жұмысы жайлы айтып берді. Мәселен, Біргеміз волонтерлар фронт офисінің штабы 2500 волонтерді үйлестіріп отыр. Эвакуация, қапты құммен толтыру, дамбы құру, бөгет құру сынды көптеген жұмыстармен айналысып жатырмыз. Жалпы осындай уақытта жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Осындай уақытта бірігу, ерікті болу барша азаматтардың парызы деп есептеймін. Біздің күшіміз бірлікте. Кәсіпкерлерде өз тарапынан көрсетілген көмек жөнінде мәлімет берді. Атап айтсақ, Севказэнерго кәсіпорнының басшысы Анатолий Казановский акционерлер тарапынан 100 миллион теңге бөлініп, трансформаторлар орнату және электр желілерін тарту жұмыстарын жүргізген. Ал Қызылжар жолдары серіктестігі бөгеттер салу мен нығайту жұмыстарына арнайы техникалар мен қажетті құрал жабдықтар бөлген. Біз осы апатпен үш жұма бойы күресіп келе жатырмыз. Біз күндіз-түні қорғаныш үймелері мен бөгеттерді нығайтып, 10 мыңнан астам қаптарды толтырып, адамдардың мал мүлкін эвакуациялаудамыз. Біз қолдан келетін барлық жұмысты жасап жатырмыз. Қазіргі таңда бізге жұмыс жасауға адамдар, қажетті техника, бүкіл сайман құралдардың бәрі жеткілікті. Бізді Қазақстанның бүкіл қалалары қолдап отыр. Біздің күшіміз бірлікте. Біз бәріміз әскери адам болсын, жай азамат болсын, кәсіпкерлер болсын, бәріміз бірге осы бір жұм болып, бір халық болып жұмыс істеп жатырмыз.